Assalomu alaykum, qadrimendi ko'rirmendir, tinglarmandar, aga apalar, ana bawurlar, ana qarindastar. Bugungi bizning kechki angimemizga xush keldingizlar. Ko'p degan suroqlar kelib jatir. Jurtchilikning ko'kayindagi eng o'zakti degan masalalar bizga savol bo'lib yo'llanib jatir. Sol savollarning ichindagi eng ko'p qo'yilatin, oldiga sunilatin masalalar olosi ashu. Bir-birimiz bilan qarim-qatnas masalasidagi qattiqlik. Aşuğum şıkıp duradı, köp aşulanam degen dünyalar aramızda hazır köp kezdesip jatkan sekildi. Meselen, soğungu kezde aşulançak bolıp ketken min, kez gelgen narsege renji beremin, jolum bolmay jör, soğan ne aytasız deyit. Mümkün bul sizin de kököyünüzde jatkan bolu mümkün. Selamatsız ba deyit. Ekinci sorak, şarşap kettim ömürden deyit. Aralasatın dostlarım jok, minezim tüyok, aşulançakpın deyit. Tağı bir bawırımız jazıp jatır. Қазіргі таңда адамдардың бәрі ашуланшақ болып кеткен бе деп ойлаймын дейді. Бір ауыз сөз айтса көтер алмай ұрысуға дайын тұрады. Неге олай болып кетті деп ойлайсыз дейді. Тағы бір кісі мынандай сауал жолдап жатыр. Жолдасым өте ашуланшақ. Менің жұмысым өте стрессіз. Кейде сыра ішеді. Егер ол ішіп отырған кезде кез келген нәрсеге ашуланып кетсе, оны тоқтату қиын. Барлығын да қиратып кетеді. Әйтеуір жылына бір рет болса да маған қол тиіп тұрады. Қатты көңілім қалады. Бір апта бұрын осы жағдай қайталанды. Не істеймін дейді. Тағы бір әңгімені сұрақ қояды. Соңғы кездері өте ашуланшақ болып бара жатырмын. Біреудің маған қарсы сөйлеген сөзін көтер алмаймын. Бұл жаман әдеттен қалай арылсам болады дейді. Менің мінезім бұзылып бара жатыр. Тез ашуланамын, бірақ тез қайтамын. Ашуланшақ мінезді қалай қоюға болады дейді. Енді осыған ұқсас өте көп деген сұрақтар келгендіктен бүгін бір ашу жайында жалпы ойларымызды ортаға салсақ дейміз. Ашу екі түрлі болады. Пайдалы ашу бар, зиянды ашу бар. Пайдалы ашу ол адамның мінезділігінің, ішкі дүниесінде жалынының, намысының бар екендігін дәлелдейтін ашу болады. Ол ашу керек. Екінші өзіне зиян беретін, артынан өкіндіретін, опындыратын ашу бар. Біз көбінде осы ашуланатын жерде ашуланбаймыз, ал ашуланбайтын жерде ашуланып қоямыз. Сөйтіп көп жағдайда зиян шегіп жатуымыздың да негізгі себептері сол ашуымыз керек емес жерде шығады. Кейде тіптен ашусыз адамдар болады. Ашуы мүлдем жоқ болудың өзі адамға зиян. Себебі адам мінезін жоғалтып алады. Адам шешім қабылдай алмайтын болады. Аяқ асты болып кетеді. Оны ешкім адам екен деп есептемейді. Жұрттың бәрі басынып үстінен аттап өтетін жағдайлар кездеседі. Сондықтан адам болғаннан кейін адам өзі ашуланатын жерін білу керек, және ашуланбайтын сәтте өзін ұстай алуға, өзін тәрбиелеу керек. Осы мәселе біз үшін маңызды. Адам баласы жалпы топырақтан жаратылған. Топырақ ненің белгісі? Топырақ бір тыныштықтың, сабырлықтың, байсалдылықтың, салмақтылықтың белгісі. Сондықтан топырақтан жаратылған адам баласы жалпы негізінде салмақты болып келеді. Негізінде көп жағдайда байсалды күйде өмір кешеді адам баласы. Ал Алла Тағала шайтанды Құранда айтқандай оттан жаратқан. Сондықтан оттан жаратылған шайтан адамды қоздырып, қыздырып, алаулатып, лапылдатқысы кеп тұрады әрдайым. Сондықтан кез келген өзі ашудың алаулап кетуі, адамға бағынбай кетуі көбінде шайтаннан болады. Бірақ өздеріңіз білесіздер, жердің де өзегінде от бар, жерде қимылдап тұрады, жерде қимылдайтын кезінде қимылдайды. Сондықтан адамның да кейде ашуға берілуі ол табиғи нәрсе, қанша топырақтан жаратылса да. Сол себептен ашу бар жерде ақыл тұрмайды деп қазақ бекер айтпаған ғой. Осы жарайды түсінікті, ашу табиғи нәрсе екен, бірақ сол ашудың пайда зиянын қалай ажыратамыз? Қалай керек жерде ашуланып, керек емес жерде қалай сабырлық қыламыз? Өйткені бізге келіп отырған сұрақтардың көбі маған қымбат болған адамдар ашуланып, өміріміздің берекесін қашырып жатыр дейді. Немесе кейде өзім ашуымды тізгіндей алмағандықтан өз берекемді өзім қашырып, жолым жабылып жатыр дейді. Расында да ашуланатын адамдар қай кезде де болған, бірақ қазір кішкене тұлғалық сипаттар әлсіреген сайын, адамдардың рухани құндылықтары саяздаған сайын ашу алдыға шығып бара жатыр. Өкінішке орай. Ашу не нәрсеге алып барады?
Aşu artık söz kalıp barat. Aşu özge adamdı tan kaldıratın şeşimleri kabıldau alıp barat. Sonunda siz boldu men endi aşuumdu toktattım deseniz de özüñizge ınamaytın bir kobulstarga ol jalgasıp ketüü mümkün. Aşu menen досыңыздан ажырап қалуыңыз мүмкін, ашу менен отбасыңызды күйретіп алуыңыз мүмкін, ашу менен қол жұмсап қоюыңыз мүмкін, ашу менен ырысқы несібеңізден айырылып қалуыңыз мүмкін. Ашудың түбін түсіндік, ашудың түбінде ол жүректе бір от пайда болады, шоқ пайда болады, сол шоқты шайтан үрлейді. Сол шоқ үрлену арқылы қаныңыз қызады. Әлгі қазақтың қанымды қайнаттың-ау, қаным сақырлап тұр деген нәрсе сол жүректегі шоқты шайтан үрлеген кезде адамның бір ішкі дүниесінде температура қызуы көтеріледі. Сөйтіп ол жүрек пенен мидың арасындағы байланысты үзіп тастайды. Адам қатты ашуланған кезде оның ақылы оған пайда бермей қалады. Адам қатты ашуланған кезде оның даналығы да, байсалдылығы да басқа жаққа кетіп қалады. Яғни жүрек пенен мидың арасындағы байланыс үзіледі. Себебі hadislerin özünde aytıladı eken osu dünye katta aşulanu takaparlıktan aşulanu akıldın közün bitip tastaydı degen hadisler var eken. Kide biz oylaymız qoy osu akılda adam sol akıldı bola tura nege bir kate şeşim kabıldadı. Akıldı bola tura nege jay karapayım adam biletin ornuktu sözde aytalmadı mın adam dep. Sütsek ol ya rasında ol akıldı adam. Ol dana adam. Bırak aşuğa berilüğüne oray aşuğa berilgen sebepti onun aklının bul şeşimge katışacak boptur. Aklı jumıs demey kaldı. Aklının közü bitelip kaldı. Aklı körmey kaldı. Sonduktan aşu degeninin en ülken adam balasına tegizetin ziyanı aşu degeninin en ülken ziyanı aklının közün bitip tastaydı. Ol kanday dana kösem kemenger adam bolsa da aşulanğan kezde aklının közü bitelipti. Al endi kide bolat. Balana aşulanbaysın, bırak aşulangan keyip tanıtasın. Mümkün ayeline aşulanbaysın, bırak aşulangan keyip tanıtasın. Ol, istin dürüst şeşimi üşün, balandı tərbeliu üşün, jubayının jüreğün ağırtpay, onu bir dürüst şeşimge alıp gelu üşün, aşulangan sipat tanıtu, ol bar nərse. Ol kersinşe danalık da bu esepteldi. Bırak ökünşik oray biz şın aşulanıp koyamız. Şın aşulanıp koygan kezde, adamın aklı jumıs demey kalat, sonundan ol ne aytsa da dürüst aytıp jatırmın dep oylaydı. Ne istep jatsa da dürüst istep jatırmın. Osı ornına koyup tastayın, osı köpten beri aytamay jürem, osı dünyelerdi men onun betine aytıp tastayın dep adam ichki dünyesinde kateleset. Sebebi nege? Onun aklı menen aşulangan kezde jüreginin ortasında baylanıs üzüldü. Sonundan kanının kızuu menen adam balası aytıp tastaydı. Bizdin köbünde kateliklerimiz aşudың алдын алмаймыз. Бірінші кезекте біз ашу деген нәрсенің бізге 99% зиян әкелетін бір дерт екенін, індет екенін мойындамаймыз. Біз бірінші кезекте өзіміз ішкі дүниемізде осы ашу ол дерт, ашу зиян нәрсе деп егер соны біз мойындасақ, онда оның алдын алуға мүмкіндігіміз болар еді. Біз қазір мысалға мына дүниеге тарап жатқан індеттің, пандемияның, вирустың өте қауіпті екенін İndet eken, dert ekenin moyındadık koy. Moyındağasın ne? Onun alını alıp üyde oturmuz. Sabır gıp oturmuz. Şıdap oturmuz. Tura sol siyaqtı aşudun da, doldanudun da, betbaktıktın da ülken bizge ziyan akeletin virus ekenin erten indetke epidemiyaga, kala berdi pandemiyaga deyin ulastırıp jiberetin bir jaman nerse ekenin sezinetin bolsaq onda biz onun alını alıp küresir edik. Men nege bul aşu degen nerseni epidemiyaga nemese pandemiyaga salıstırıp oturmun? Sebebi ol da dälelsiz söz emes. Keşe älemge ekinşi dünyözülük soğustun kaup tuğızıp älemdi kıratuuna sebep bolgan Gitler faşistik ideyaga uşrardan aldın doldanıp takaparlıkka salınıp soñunan jurttun aldına çıkıp söylöngende aşuga berildi. Aşulandı. Faşizm sol arkalı, sol aşu arkalı bir adamın boyundağı, nemese onun akıldasqan töngirögündegi adamdardın aza, kek, aşu, takaparlık, sonday jaman kasiyetlerinin bir arnağa toğısuunan älemdik soğus bastaldı, yani epidemiya bastaldı.
кешегі тирандардың, адамзатқа алапат соғыстар ұйымдастырған тирандардың да жамандығының бастауында ашу мен тәкаппарлық тұр. Бүкіл адамзат баласына бүлік туғызатын дажалдың да шығуының түбінде ашу тұр. Енді сіз қарапайым адам болсаңыз, өз деңгейіңізде ашулану арқылы отбасыңызды күйретуіңіз мүмкін. Жұбайыңыздың жүрегіне ұзақ уақыт жазылмайтын жара салып тастауыңыз мүмкін. Ашулану арқылы анаңыздың бір аманаты орындалмай қалуы мүмкін. Әкеңіздің бетіне кеп қалуы мүмкін. Досыңыздың көңіліне сызат түсіруіңіз мүмкін. Сондықтан ашу деген нәрсе адамға өте көп деген проблемалар алып келеді. Бірінші кезекте адамдармен байланысқа проблема алып келеді. Ашу екінші кезекте сізді адами тұлғалық тұрғыдан дамытпайды. Үшіншіден ашу физиологиялық тұрғыдан да адамға ауру алып келеді. Қазір дәрігерлер зерттеп тапты, адам бойындағы көп деген аурулардың себебі жүйкенің тыныш болмағандығынан, ызадан, кектен, ашуланудан пайда болады екен. Қатты ашуланғаннан адамның ішкі дүниесінде бір кек, реніш пайда болады екен. Төртіншіден адамдармен қарым-қатынасыңыз бұзылғандықтан ризқы несібе азаяды екен. Себебі ашуланған адам ол жұртпен тіл табысуы қиын болады. Ал мына дүниеде адамның күні адаммен. Бір кәсіп бастау үшін де, бір жерге қызметке тұрып, жақсы жалақы алу үшін де, біреуге аға, біреуге іні болу үшін де адам ашуланбау керек. Сонда ашудың адам баласына тигізетін зияны көп. Ал енді пайдалы ашу деп қалдық бағана. Пайдалы ашу не? Пайдалы ашу ол айбын. Пайдалы ашу ол намыс. Пайдалы ашу ол тіптен патриоттық сезімдерге де тұғыр болады. Жігіт адамда ашу болмаса, кейде отбасын қорғай алмайды кейбір жамандықтардан. Өйткені кейде ашу керек болады, әйеліңді бір шектен шығармау үшін. Кейде бір зұлымдыққа ұласпайтындай ашу керек болады, ұл қызыңа айбын боп, хөй деп ашуланып, ашуланған кезде ұл қызың саған ештеңке айтқызбай-ақ орнына түсуі мүмкін. Ақылмен, сөзбен айтып түсіндіре алмайтын нәрсені кейде бір ашу шақырып қабағыңды түйген кезде істің шешімі табылып кетіп жатады. Адамда бір пайдалы ашу ішкі дүниесінде намыс болмаса, жүзінде айбын болмаса, жауға шаба алмайды. Әскери адам бола алмайды адамда бір мінез болмаса. Ашумен араласып тұрған бір мінез болмаса, адам жауға шаба алмайды. Атқа мініп, тақымы бекем боп, келе жатқан қарсы дұшпанның алдынан шыға алмайды. Мына ұлттық спорттың өзінде тайға мініп тартысуы мүмкін. Бірақ көкпарға сала алмайсың тайды. Неге? Оның әлі белі бекіген жоқ. Құнан кезінде оны бәйгеге қосуы мүмкін, бірақ әлі көкпарға сала алмайсың. Өйткені оның мінезі жетпейді. Дөнендердің де көбісі үйірге түспегендіктен, сондықтан оның әлі нәпсісі толық піспеген, мінезі толық қалыптаспаған. Айғыр боп үйірге түскеннен кейін, ат жылқы өз бір азынап тұрған айғыр болған кезде ғана оның бел тартпасын бекем байлап, көкпарға салып, серкеге таласып, қарсы команданың атыменен шайнасып жүріп, өзіңнің жүлдеңді аласың. Яғни көкпарға жігіттер не мінеді? Көкпарға айғыр ғана мінесің. Өйткені айғырда мінез бар, ашу бар, таласу бар, бәсекелесу бар, жағаласу бар. Сол сияқты ер азаматтың бойындағы пайдалы ашу дегеніміз сол көкпарға түскен айғыр секілді, жауға шапқан от жүректі жігіт секілді дүниелер. Ал енді өкінішке орай, сол ашуыңызды сіз пайдалы жолға жұмсаудың орнына ашуыңыз әйеліңізге шықса, сол ашуыңыз балаларыңызға шықса, сол ашуыңыз қызметкерлеріңізге, достарыңызға шықса, ол сізді күйретіп тастайды. Кеше ашу болғандықтан, сондай ашу жаугершілікке ұласқандықтан Орбұлақ шайқасында біздің бабаларымыз 600 жігітпен 50 мыңдық әскерге қарсы тұрған еді. Бойында ашуы болғандықтан Бауыржан атамыз майданда дивизия басқарған еді. Дивизияны уысында ұстап тұру үшін ер азаматтың көзінде от болу керек, жүзінде сұс болу керек, әр сөзінде алаулаған жалын болу керек. Бір сөзбен айтқанда батыр айбынды болу керек.
Al onun жүрөгүндө шок болмаса, ол шок лаулап турмаса, жана ол лаулап турган отту акыл мен даналык мен багындыра алмаса, батыр да майданда дивизияны самсаган калың колду устап тура алмайт. Азыр баарлык дүйнө усуп кетип жатыр. Баарлык дүйнө усуп кетип жатыр. Адамдардын акылы пайдалы нерсеге истемей, кол кусумдукка жумуш жасап жатыр. Адамдардын ашуу пайдалы нерсеге жумуш жасамайт, керисинче от басын күйрөтүүгө, адамдар менен дауласып жүрүүгө уласып кетип жатыр. Бул өтө өкүнүчтүү дүйнө. Кеше маган бир баурубуз таңда кабарласты. Савал койду. Савалы жеке өзүмө болгасын, мен аны аманатта башып айтпай ак коеюн, бирок савалы кек алгысы келет экен. Кек алгысы келет. Өзүнүн баауру үчүн сол баауруна зулумдук кылган адамдан кек алгысы келет экен. Сосын мен энди баурубузга сабырлыкка чакырдым жана аз гана әңгіме болып қалғандықтан соның толық жауабын айтқым келеді. Біз кейде ашуға беріліміз. Сөйтіп, бір бауырымызға, жақынымызға біреу жамандық жасап қойса, соған кек алғымыз келеді. Қанша бізге ауыр болса да, қанша қиын болса да, самасуд дейді ғой, бір адамның тағдыры үшін, бір жазаны, бір қылмысты тоқтату үшін жеке адам шешім қабылдап, ол ойын жүзеге асыруға болмайды. Себебі біз қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Заңы бар, полициясы бар, соты бар қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Әділ, әділ болмау ол бөлек мәселе. Бірақ біз жеке шешім қабылдап, біреуден кек алатын болсақ, біреудің өміріне қауіп туындататын болсақ, бірінші Алланың алдында күнәһар болып қаламыз. Екіншіден ол істің немен аяқталатынын білмейміз. Біз бір істі аяқтағымыз келіп, кек қайтарғымыз келіп жатыр. Ол мүмкін кектен кек ұласып, бірнеше адамның қанын төгілетін жағдайға баруымыз мүмкін. Үшіншіден, сіз заңсыз жолмен кек қайтарсаңыз, сіздің жүрегіңіздің тыныш болуына ешкім кепілдік бере алмайды. Сіз мүмкін кекті қайтаруыңыз мүмкін, бірақ жүрегіңіздегі мазасыздық кетпеуі мүмкін. Себебі жүректі тыныштандыратын Алла. Ал Алланың заңдылығы менен біз іс атқармағандықтан жүрек тыныш болмаған қалпы қалып кетуі мүмкін. Иә, біреуді соққыға жығуыңыз мүмкін, біреудің дүниесіне кемістік келтіруіңіз мүмкін, шығын келтіруіңіз мүмкін, немесе біреудің өміріне қауіп төндіруіңіз мүмкін, бірақ сіз жүрегіңізді мазалап тұрған уайымнан кектен ажырамаған қалде қалуыңыз мүмкін. Сондықтан кек деген, өшпенділік деген нәрсе Құдайға жабысып, жүрегіңізді тазартып, Аллаға тапсырып, Құдайдың тағдырына риза халде болмасаңыз, тек кек адамның бойынан еш уақытта кетпейді. Айтыстарда өлеңде айтылған сөздер бойынша, кек деген кетпейтұғын қан секілді қылышқа жұғып, сосын қында қатқан. Қанның ішінде қатқан қылыш арқылы барып, қанның ішінде қатқан қанды жуып шай алмайсыз ғой. Сол сияқты кек егер орны менен болмаса, заң менен болмаса, Құдайға тапсырып, төңірегіңіздегі қоғамның, мемлекеттің заңына жүгінбесеңіз, ол кек еш уақытта жүректен кетпейді. Жаңағы мен бауырым үшін кек алғым келет деген бауырыма айтып отырған мысалым. Сондықтан Алла жүрегіңізді тазартсын, Алла көкірегіңізді кеңейтсін, Аллаға тапсырыңыз. Оның үстіне жазасын алып жатқан болса, үкімет ол іске араласып жатқан болса, ертең ахиретте сіз Алланың сұрағына түсіп қалмас үшін сол кегіңізді кешіргеніңіз өзіңізге жақсы. Кешірім деген нәрсенің ең үлкені кекті жүректен шығарып тастау. Қазақ не дейді? Жақсы адам ашуланса дейді. Жақсы адам ашуланса, оның ашуы шай орамал кепкенше дейді. Жаман адамның ашуы дейді, кінәлі адамның басы жерге жеткенше дейді. Қазақ айтады, алдыңа келсе атаңның құнын кеш дейді. Сол себептен бауырлар, біз кейде неге ашуланамыз, неге ренжиміз? Неге бір-бірімізбенен ашуға беріліп, көп жағдайлар басымыздан өтіп жатады? Соның ең үлкен себептерінің бірі алдын алмау екен. Біз кейде осы қазір күйеуімді ашуландырып аламау, немесе қазір әйеліме ашуланып қаламау деп өз-өзімізді настрой етпейді екенбіз, өз-өзімізді дайындамайды екенбіз. Адам тәжірибесі артып, ақылы кірген сайын не істейді? Өзінің алдында қадамдарын өлшеп отырады. Қазір күйеуім келеді. Күйеуім келгенде ол белгілі. Қазір оған былай деп айтсам, ол ашуланып қалады. Ал енді оның осы бір сәттерін күтіп отырып айтсам, ол ашуланбайды дегендей, өз-өзімізді настрой етіп, өз-өзімізді кәдімгідей дайындауымыз керек екен. Ал енді неге адам баласы көбінде ашуланады? Ашуланғанда мысалы ұйқысы қанбауы мүмкін,
bir neşe problemanın bası kosılıp, mıy aşıp jürüü mümkün. Nemese oğan bir janaşır adamdardın meyirimi jetpey jatuu mümkün. Nemese bir öz-özün adam şarşağından tastap koyuu mümkün. Köbünde adam bir sebepsizden sebepsiz aşulanbaydı. Bir neşe bir ağırtpaşılıktardın bası kosılıp ketkende adamnın mıyı ızboy beret. Adamnın mıyı jumıs isteuün toktatıp, kadimgidey adam öz aşuumen öz kap ketet. Sol sebepten koy bizdin köbünde aytatınımız, kanday da bir adammen problemi bolup kaldı mı, sol köbeyip bir problemanın üstüne bir neşe problema şıkıp etpey türüp, älgi problemanı şeşip alu kerek. Ütkeni paygambarımızdın jolu sol ödü. Paygambarımız aleyhisselam bir ek adam ereksi batır dese, jügürüp barıp sonu şeşip tastaysın. Себеби екі адам ерексе, ол проблемасын үйіне алып бару мүмкін, мынау адам проблемасын достарына алып бару мүмкін. Сонда бағанағы екі адамның проблемасын шешпесек, біраздан кейін 200 адамға жайылып кетуі мүмкін сол проблема. Мәселен, біз қызымызға, баламызға үйде отырып бір нәрсе істемедің деп, аа деп баж етіп айғайлауымыз мүмкін. Бірақ айғайлау арқылы біз ондаған проблеманың есігін ашып қоюымыз мүмкін. Неге? Біріншіден айғайлағаннан бала тәрбие алмайды. Ол сол сәтте айтыр сен айтқаныңды істеп құтылғысы келеді. Бірақ баланың жүрегінде осы мамам бәле бір бәле болды, осы айғайлайды да тұрады деген бір реніш қалып кетеді. Бір өкпе қалып кетуі мүмкін. Сөйтіп сенен сол бір ғана айғайыңның арқасында бала саған суып қалуы мүмкін. Суып қана қалмауы мүмкін. Ертең өзі сияқты ақылы толмаған шаламый бір подружкасының подружкасымен сөйлесу, сонымен сырласу оған комфортно, қызық болып қалуы мүмкін. Сөйтіп шешесіне асылмайтын қыз, әкесімен әңгімелескісі келмейтін ұл пайда болуы мүмкін. Біздің бір ғана ашуымыздың себебінен бір адамның тағдыры басқа жолға түсіп кетуі мүмкін. Ал біздің өзімізге қиын болса да, өзімізге оңай болмаса да, өз ашуымызды тізгіндеу өзге адамдардың жолын ашып, тағдырының жақсы жаққа бұрылуына себеп болуы мүмкін. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Ашудың дұшпандығының өзі сонда сені жақындарыңмен араңды ашып тастайтын бір ең жаман дүние сол. Бағана айтып өттік, ашу дұрыс жолға пайдаланса, ол айбын қайналады деп. Ал енді әйел адам ашуланса, әдемілігі кетеді. Әйел адам өзінің күйеуі болсын, жақындарының алдында құлпырған гүлдей боп тұру керек. Ал сол әйел адамдарды ашуландырсақ, немесе ашуына бір сабыр тауып бере алмасақ, әйел адамның әдемілігі кетеді. Кәдімгі стерва екесің, яумаса бір ай бетіне зәрі шыққан бір оңбаған әйел екен, ай мына менен бір еркек қалай тұрып жатыр деп сыртынан жұрт жеркенетін әйелге айналып кетеді. Көбінде әйел адамның мысалға ашулануының ар жағында еркектің қамқорлығының жетіспей тұрғанын байқайсың. Әйел адамның ашулануының ар жағында еркегі мен екеуінің арасындағы үйлесім бұзылғанын көресің. Себебі әйел адам бір сондай жаратылыс, Алла сондай қып жаратып қойған, әйел адам өзі бір қамқорлыққа малынса, немесе тамағы тоқ, жаңағы жағдайының бәрі жасалған, сосын оған бір рухани тәрбие беріліп тұрған болса, ол әйел бас артық ашулана бермейді. Бір шектен шығып кеткен, тексіз, бір қансыз, жаңағы бұзылған әйел болмаса, негізі әйел адамның ашулануы қиын. Сондықтан да қарасаң, еркектер кейде көп жасамай қыршынынан қиылып кетіп жатады. Тіптен 50-ге, 60-ға, 70-ке жетпей өмірден кетіп қалып жататын еркектер болады. Ал әйел өзі бір 40-қа дейін шыдап берсе, 40-тан ары қарай балалары өсіп, оған қамқорлық жасай бастаса, әйел адамдар ұзақ жасайды көбінде. Неге? Себебі әйел адамдардың көбінде бойындағы шахуаты, нәпсісі мейірімге ұласып кетеді екен. Мейірімге айналып кетеді екен де, ол әже боп, қыздарына барып, ұлдарына барып, немерелерін қызықтап дегендей, әйел адам қартайған сайын бір саялы бәйтерек секілді жапырағын жая түседі екен. Ал еркек адамның мойнынан өзінің және отбасының қоғамның жауапкершілігі еш уақытта түспейтін болғандықтан, ақсақал болса да оның ұрпақ тәрбиесінде мойнында жауапкершілік тұрады. Ол қария болса да, абыз болса да оның мойнында жауапкершілік тұрады. Сондықтан еркек адамның жүрегі еш уақытта бір тыныш болып қалмайды екен. Өйткені мына қоғам, ел, жұрт, ұрпақ деген мәселе әрдайым еркектің жүрегі мазалап тұратын болғандықтан еркек адамдарда мойнында салмақ та көп, аманат та көп.
Sırtkı, bükül yeldin tirligi erkeklerden moyunda turat. Sonuçtan erkeklerden de bir 90'a 100'ge jetuvi oğa emes eken. Min ayel adamdardın kömegi küyewin aşulandırmau, streske orundırmau, depresiyaga tüsürüp jibermeu ayel adamdardın kolundagı bir keremet kilt. Al endi ayel adamdar 40'a deyin tozdırıp jibermey, 50'ge deyin eңсесін езіп жібермей, соған дейін аман жетсе, ары қарай ayel adam özü sır bermeydi eken. Неге? Себебі оның бойындағы кейбір жаңағы қызғаныштар, кейбір шахуат, нәпсі деген сияқты нәрселер бәсеңсейді екен де, оның орнына керісінше мейірім менен даналық пайда бола бастап, әйел адам әже болған сайын, ана болған сайын жайбарақатты алып, көңілі орнына түсіп, керісінше бір әже болған кезде әдемілігі ашылатын адамдар содан көбейеді екен. Сондықтан әсіресе қазақ айтады ғой, қатынды бастан, баланы жастан деп. Өзі әйелдерімізді ертең жақсы әже болу үшін жүйкесін, денсаулығын үйленген кезден бастап сақтауға тырысуымыз керек. Әйел адамның жүйкесін жұңғып жіберетін болсақ, әйел адам жасы 40-қа жетпей қартайып, 50-ге жетпей олпы-солпы боп кететін адамға айналдыру оп-оңай. Неге біздің қоғамда, мысалға, әйел адамдар кейде айғайлап, көшеге шығып кетіп жатады. Әйел адамдардың Facebook-тағы, WhatsApp-тағы дауыстары ашы шығып жатады. Қоғамнан, мемлекеттен, жан-жақтан әділдік талап етіп жатқан әйелдердің көбеюі бірінші кезекте еркектердің оларға қамқорлық жасай алмай жатқандығынан. Әйтпесе әділетсіздік, жоқшылық, таршылық деген нәрсе ол қай кезде де болған. Тіптен бұдан қиын замандар өткен. Кешегі кеңестік кезеңде оның ар жағындағы революциялық кезең, оның ар жағындағы жаугершілік замандарда да әйел адамдарға бір оңай уақыт болған жоқ. Әйел адамдар қай кезде де қиын болған. Бір ғана кір жуғыш машинесінің, кір жуатын машиненің өзі шығуыменен, мәселен, Европада әйелдердің 50% бос уақыт пайда болған ғой. Европадағы әйелдер оның үстіне Европада алғалы көп, күннің көзі көп шыға бермейді, кірде кебе бермейді. Сонда осы мен әсіресе Европаға сапарлаған кездерімде бір технологияның жетістіктерінің музейіне, мұражайларына барған кезде осы нәрселерді оқып қайран қалдым. Әйелдер өте кірді көп жуған екен. Кір жуудың азабы өте ауыр болған екен. Кейін технолог ғалымдар кір жуатын машине ойлап тапқан кезде Европа әйелдерінде 50% уақыт көп боп, әйелдердің сол уақытын еркектер қайда жұмсарын білмей қалған екен. Әйелдер белсенді боп, кейін қоғам тірлігіне араласуына осы бір отбасындағы үйдегі күйбең тірліктен босаудың себебінен олар қоғамға араласа бастаған екен. Ал біздің қазақ қоғамының өзінде де әйел адамның мойнында жүк қай кезде де көп болатын. Әйел адамдар кір жуады, тамақ жасайды, үйдің тазалығы бар, бала тәрбиесі бар, қонақ күтуі бар, еркегінің қасқабағы бар. Осының өзі қоғам тірлігіне араласатындай әйел адамдарға уақыт қалдырмаған екен. Мінекей осы ауыртпашылық кездердің бәрінде де мысалға әйелдер айғайлап көшеге шықпаған еді, басқа жағдай болмаған еді. Мен тағы да асын сызып қадап айтқым келеді. Әйел адамдардың жалпы көшеге шығуы ол бірінші кезекте қоғамдағы проблемадан емес. Отбасындағы ер азаматтардың сол әйелдерінің проблемасын шеше алмағандықтан. Өйткені бұдан жаман күнде қазақ тойға барған, бұдан да әділетсіз, бұдан да жоқшылықтағы замандар болған. Сол кезде де жұбайының қабағын тауып, арқасынан сипап, соның әйтеуір аң ауласа да, құсаулап, жаңағы қақпан салса да сол әйел балашағасын асырап, тыныштықта отырғызған еркектер болған. Еркектердің өкінішке орай көбісінің айбыны кетуінен, қатын балашағасын асырамағандықтан, жалғыз жарым қып тастап кеткендіктен, ер азаматтар солай арақ ішіп кеткендіктен, әртүрлі келеңсіз жамандықтарға бой ұрып, қатын балашағасына қарай алмай, ағайын туысқанның ішінде арасында абыройдан айырылғандықтан ең соңында не істейді? Әйелдер алаға барқалап базарға шығып кетті. Балашағаны асыраймын деп күндіз-түні ең құрғанда пенсияға дейін шығып алайыншы деп жұмыста салпақтап жүрген қанша әйел бар. Мысалға менің өзімнің де үлкен ағаларымның жұбайы, үлкен жасы келген жеңгелерім бар. Шіркін-ай жағдайым жасалынып тұрса, пенсияны да іздемес едім, жұмысқа да шықпас едім деп, денсаулығына қарамай әйтеуір пенсияға 3 жыл қалды, 5 жыл қалды деп, сол жұмыс пен үйдің ортасында денсаулығы болмаса да салпақтап жүрген жасы келген жеңгелеріміз бар. Мінекей оңай емес.
Өйткені ағамыз қайтыс болып кетті, балаларымыз басқа жақта жүр дегендей. Сондықтан бұл ашу деген нәрсенің көбінде әйел адамда, еркекте пайда болуының ең үлкен себебі өзі мейірім азайған кезде ашу алдыға шыға бастайды. Ашу алдыға шыға бастайды. Сосын ең үлкен себептерінің бірі ашуланатын бір оқиға немесе бір көңілге ұнамайтын дүние болуы мүмкін. Соны сол шешілетін сәтінде шешпей ертеңге қалдырсаң, бүгін шешіп тастайтын шаруаны, біреумен сөйлесіп тастайтын, біреумен реттеп тастайтын шаруаны сол күні жанталасып шешпей ертеңге қалдырсаң, кешегі шаруа бар, ертеңгі басқа оқиға бар. Екеуі бірігеді де үшінші проблеманы шақырады. Үшінші проблема қосылады. Сонда күйеуіңнің бір сөзін көтере алмай жүрген кезде, ана жақтан төркініңнен бір ұнамайтын хабар кеп қалған кезде, балаң сабақ оқымай, қызың бір көңіліңнен шықпай қалғанда, осы төрт проблема қосылғанда адам аа деп долданады. Ға деп ашулана бастайды. Демек, қандай да бір бүгін істеліп, немесе қызыңмен сөйлесіп тастау керек па? Сөйлесіп тастау керек. Әйе, күйеуіңмен ортаңда бір проблема бар ма? Соны жанталасып, әйтеуір жолын тауып шешіп тастауға тырысу керек. Ал енді ашуланудың ар жағындағы тағы бір үлкен негіз, үлкен проблема ол адамның өзін өзі жақсы көруі, өз өзін артық санауы, тәкаппарлықтан да болатын ашулар бар. Ей, сен маған сөйлейтін кімсің? Неге менің жағдайымды орындай қоймадың? Сен неге бүйттің? Неге сүйттің деген тәкаппарлық болады. Ең қызық нәрсе, тәкаппарлық байда да, кедейде де болады. Сондықтан, байды байлық сөйлетеді, кедейді кесірлік сөйлетеді. Сөйтіп жаңағы, бірақ оны адам тәкаппарлығымнан сөйлеп тұрмын деп ойламайды. Мен ана адамның қателігін көріп тұрғандықтан, оның маған дұрыс емес бір қарым-қатынас жасап тұрғанына жауап беріп жатырмын деп ойлайды. Ашынтып айтында жайлап ойланып қарасаң, сол адам саған бірдеңе демейтіндей сен кімсің? Ол адамның сөзін көтер алмайтындай сен бір періштесің бе? Ол адам саған іштеңке айтпайтындай сен бір әлемдердің патшасысың ба? Деп ойласаң, мәселе оңай шешілер еді. Өйткені біз өкінішке орай кейде бір дұрыс емес қарым-қатынас жасап қалған адамға жауап береміз, сөз қайтарамыз деп бір кішкентай проблеманы 10 проблемаға айландырып жібереміз. Ал енді кейде басымызда болады. Бір адамға ренжіп қаласың. Қателік бәрімізде бар. Баршамызда бір дыз еткен ашу болады. Қандай жағдайда болсақ та. Тірі адамбыз ғой. Сол кезде сен бірден ашуыңды жиып, ішіңе сабыр қылып, тоқтап, содан кейін бар бірінші кезекте Құдай туралы ойласаң. Әлемдердің Раббысы Алла Тағаланы ашуландыратын қанша нәрсе істеп жатырмыз. Бірақ сол Алла бізді жоқ қып жібермей, сол Алла бізді жазаламай, сол Алла Тағала біздің күнәміз бен күпіріміз үшін бізге бізді тасталқанымыз шығармай, Раббымыз сабыр қып тұр ғой. Ал Құдайдың алдында күнәмізге Құдай сабыр қып тұрғанда, бір пенде бір пенденің арасында қақсын өтемей қалса, жолын жасамай қалса не болыпты деп Құдай туралы ойласаң, жайлап әлгі адамға деген ренішің кете бастайды. Біраздан кейін ол адамда жарайды, пенде ғой, бірақ жақсы жағы да бар ғой деп, оның жақсы жағын ойлай бастасаң, оның бағана сені ренжіткен, ашу шақырған нәрсесі әлсірей бастайды. Әй, мен бұл менің ұлым ғой, қызым ғой, елдің ұлы анандай болып жатқанда менің ұлым Құдайға шүкір мынандай, жұрттың қызы мынандай болып тұрғанда менің қызым мынандай, немесе елдің күйеуі анандай да күйеуіне сабыр қып жүргенде бұл бишараның мынандай да бір жақсы қасиеті бар ғой деп, оның жақсы қасиеттері туралы ойлана бастасаң, оның ренжіткен нәрсесі мүлдем азая бастайды. Бағана сен ашуланатындай нәрсе емес екенін байқай бастайды. Содан кейін барып дұға қылсаң. Е Алла, енді осы күйеуім бишараны жәннатқа кіргізші. Алла жолын ашшы, сабыр берші, бақытты қылшы. Менің де бала шағамда қызығын көрсін. Немесе әйелің ашуландырған болса, е Алла осы әйелімнің жолын ашшы, мінезін көркемдестірші, денсаулық берші. Алла бұның ақылын арттыр, даналығын күшейт деп дұға қыла бастасаң, бағанағы кішігірім боп өзіде кішірейіп тұрған ашу жойылып тамырыменен бірге кетіп қалады. Құдай туралы ойласаң, оның жақсы қасиеттері туралы ойлап, енді оған дұға қылсаң, сосын төртінші, сені ашуландырған адамға бір ілтипат жасасаң енді. Барып бетіне жылы қарап, оның бір жақсы қасиеті туралы сөйлеп, немесе бір кішігірім сыйлық сыйлап, өзіңді былай қарасаң, басында ол сені ашуландырған еді. Сол ашуландырған адамға Құдайды ойладың, сол арқылы Алланың ұлықтығын ойлап, ана адамның кішкентай нәрсе екенін ойладың, одан кейін барып оның жақсы қасиеттерін ойладың, одан кейін барып оған дұға қылдың, енді оған бір ілтипат жасап, оның алдында сәл кішірейіп, өзіңнің де қатең бар екенін ойлап,
Sosun bir sıylık jasap jibirsen, so gözde sağan Kudayımdan da oy beret. Apray olsun, men ne işin aşulandım o soğan? Şında osu bir, jaraydı, onunki dursu emes. Onunki dursu deyip otkan jok. Jaraydı, onunki dursu emes. Bırak men ne işin aşulandım, deyip oylaysın da. Sonda biz aşuğa durs karımgatnaş jasasak, aşulanuğa jol kalmaydı eken de. Al endi aşulanıp alğandan keyin kersinçe sol aşuldu işimizden toxtatpay sonu oyumuzdan çıkarmasak aşu azağa alıp kelet. Adam aza bolat. Aza bolğandan keyin doldanat. Doldangandan keyin özünün tersine siymay kesip kebet adam balası. Süytedi de solay mı? Sen ışı bılay emes süyttin ba dep kekçildik ben azalık aza menen Özüne jaraspaytın, söz qaytara bastaydı. İs hareketke barat. Oğan birewlermen aqıldasuudun orynyna, bir säwleli dana adamdardın aqılına süyenuudun orynyna, aşuuna süyedi da, oğan betine tilip turıp aytıp tastaydı. Nemese jağasından ustaydı, nemese kol jumsap jibereti. Süytedi da, birazdan keyin özü minusqa kiret, minusqa kirip eger aqılı bar adam bolsa, imanı bar adam bolsa, basın ustap oturat. Oybay, men ne istep koydum? Kuday, men ne aytıp koydum? Мен не билдирип койдум деп. Егер әрине оны өлтүрүп коймаса, оган бир отбасылык зулумдук жасап коймаса, ал өкүнүшкөрөй. Осындай бир ашуудун сәүлөлү адамдар менен акылдашпаганын, немесе ашуун устап турмаганын кесиринен канча адам жакынын өлтүрүп коюп, немесе бирөөдүн денесине үлкөн зыян келтирип, заң жүзүндө жазаланып жатır. Немесе агайын туусунун арасынан алыстап кетип жатır. Dostlarından uzaktap ketip jatır. Sonda gördünüz mü? Aşulanbaytın adam bolmaydı. Bırak sol aşulangan kezde sol aşuğunuz benen dürüst karımgatın aşasap özünüzde ol aşuğun dert ekenin bilip sonu yemdeseniz en sonunda sonday tanqalıştı jağday bolat. Ne üçün aşulanganıñdı tappay kalasın koy? Tipten aşulanganın üçün özünde ayıptaytın jağdayğa kelesin. Kez gelgen adam aşulanat. Kez gelgen adam kateleset. Kez gelgen adam bir nerse bildiret. Bırak sol aşulangan kezde Paygamberimiz Aleyhisselam aytkanday. Aşu kelgen bette, sınak kelgen bette sabır kılsan, osu sabır deydi. Al bärin bildirip alğandan keyin sabır kılsan, ol sabır emes, ol kur aşiyin könü deydi. Әлгі bir zatıñdı, malıñdı, käşölöğiñdi joğaltıp ap partmenañdı. Tappaytınına köz jetkenden keyin, Kuday desen ol Kuday emes, ol könü. Adam kolunda turgan dünyanı sadaka Kuday kılsan ol savap. Al endi joğalıp tabılmaytınına äbden köz jetkenden keyin bopten Kudayı kursunşı desen, ol Kuday emes. Ol ağzıñmen öz-özüñdi aldau, odan basqa tüpte emes. Sol sıyaqtı aşu kernep osı kelip turgan kezde aşuıñdı jutsan, mine osı Kudaydıñ aldına sabırlık bop kötörüled. Sebebi adam balasına Allah Tağala sabırdan artıq närse bergen joqpın deydi. Sabır paygambarımızın hadisinde imanın bası deydi. Tipten imanın jartısı dep keled. Sabırsız adamda iman jok dep de kelet. Sol sebepten bawırlar, biz kimge aşulanbaymız? Jubayımızga aşulanamız, küyöwimizge aşulanamız, ul kızımızga aşulanamız, bastığımızga aşulanamız, ökümetke aşulanamız, bärin aşulanamız. Bırak kide sol aşuğa sebep bolatın ekinçi bir dünya bar bawırlar. Ol ne? Ol arandatuşu akbarat. Arandatuşu akbarat. Senin bir abısının, padruşkan aytıp kalat, senin küyöwin keşe bälen chattan körüp kaldım. Senin äyelin ana jerde bir osunday jigitke bir nese dep aytıp kaldı degen sıyaqta akbarat. Osunu suramay, zerttemey, tübine jetpey, aşuğa bulukkan güydege baytsan, köbünde uyatka kalasın. Nege? Ol onday bolmay şıgat. Öte köptegen akbarattar bar hazır. Sol biz akbaratı estigen bette lap beremiz. Birazdan keyin olay bolmay şıgat. Akbarat, ya olay bolmay şıgat, bırak bizdin aşulangan ahvalımız kap ketet. Tipten biylikpen karım-katnastın özü sonday. Mısalga, meğan köbinde jazıp jatat, siz biylikke jağımpazdanasız, biylikti korgaysız. Jok, men biylikti korgap jatkan jokpın. Men jurttun aşulan kalmasa eken, kate oylap kalmasa eken dep, onun jüreğin korgap jatırmın. Kazır, ek ortasından ädildikti aytsan, sen, jok, ortanı alma, sen bir krayınsıqa şık deydi da. Ne sen mına jaqtağı toptın sözün söyle, ne bolmasa sen bir jola biyliktin sözün söyle. Al sol bilik benen Bukhara halktın ortasın altın köprü bop, jaksılığı bolsa asırıp, jamandığı bolsa jasırıp, bir-birine jarasıp kötüüne jımış jasap jürsen, onday adamdı kerek kımaydı.
Sonda biz kide oylayımız mı? Bizden aşuğumuz bir jamandıkka, tönkörüske, revolüciya kalıp barı mümkün. Al tönkörüspen revolüciya kezinde ökünüş koray. Aşulangan, tönkörüp tastağın adamların armanı hiç vaxtı orındalmağın. Sonundan biz öz özümüzde kurbandıkka şalgan bu esepteliniz. Sonundan birlikte katelik var mı? Var. Adletsizlikler her türlü adamların boyunda var mı? Var. Her türlü cemkorluk cüzeye asıp jatır mı? Asıp jatır. Onu düzeltudun bir yolu var. Birinci, halktın, kavminin sapasını küşeytu kerek. Ruhani sapasını küşeytu kerek. İmani sapasını küşeytu kerek. Otbasılık sapasını küşeytu kerek. Mine, bizde köbinde aşulandıratın nerse, ağartuşluk, tärbiyelew, tulğanı ösürüp şıgaru emes mağızdı. Kide biz adamdardan arandatuşu akbarat kep kasa, sol akbaratka YouTube'dağı sözdü sel burmalap, nemese emotsiyaga negizdelgen akbarat estip alamızda doldanıp aşulanamız. Sütemizde sol aşudun ahvalından şıkalmaya kalamız. En sonunda oyumuzda orında almaya kalsa bıçıt bop jüremiz. Boldu oy onda oy kuyalar. Prezident bälenşe bos eken dep bir adamdarga sendik. Ol adamdar ertesine aldak betken kezde yani biz oylagan adam bomay şıkkan kezde aşuğumuz kayda kaldı. Kur aşulangan ahvalda kalıp kettik. Sonduktan eş uaqtta eldik meseleni, memlekettik meseleni, koğamdık meseleni, emotsiyamen, aşumen şeşuge bolmaydı. Akbarattın akkarasını ajıratıp ap senümüz gerek. Kanday da bir adam akbarat aytıp, bireudin kemşiligin aytıp jatsa, sol bizde kayjaka itermelep jatır. Ol bizge şındıkta aytıp jatır mı? Ol bizge janaşıp bir dürüst şeşimge barsın dep jatır mı? Jok elde onun oyunda bizdin kolumuzmen ot kösegisi kep jatır mı? Jürtti köşüge şıgarıp, üyünde kızık körüp, özünün jeke ambitsiyasın, halktın kırgın boğanının sebebinin şeşip alıksı kep jatır mı? Mine osu narsege kattı mən beruümüz gerek. Bärimiz de eldin düzölgenin kalaymız. Koğamının örköniyetti boğanın kalaymız. Zanımızdın kiltipansız jümüş jasağanın kalaymız. Jogarıda oturgandardın amanatçıl ädiletti boğanın kalaymız. Bırak kalağanımız әзірге az. Sol kalaudun jolunda özümüz birinşi ädiletti türde elde ağartuşlukpen aylansıp, otbasımızdan jaqsı ädiletti tulğalardın tärbiyelenip şıguına jümüş jasauımız kerek. Keşegi aqın ağalarımız aytkanday, tüzülükter saltanat kursun desen әлемде kıysıktığın özgönün tüzü tırıp dәлелде дейді. Biz osu na, otbasılık kundılıklardı, osu aşu, aqıl, sabır degen nərsenin bәрі ne üçün айтып отырмыз? Biz bir-birimizbenen aşulanıp otbasımızdın özünde tül tabısamay jürsek, balaşağamızdın özüne sözümüzü ötpey, kıynalıp jüretin bolsaq, bizdin sözümüz біреуге өте ме? Biz біреулерді ысырып жіберіп өзіміз әділетті қоғам құра аламыз ба? Elbette yok. Sonduktan birinci gezekte bireylerdi düzeltu üçün özümüz düzü bolumuz kerek. Elge Abay atamız aytat, birak sekirip şıgıp, birak sekirip tüsüp, mertigette jatadı bu Kazak'tın bir jaman adeti deyip. Biz əfsatte bir nərsen özgörüp tıstağımız geled. Tezak bir nərsen tövbesine keltirip tıstağımız geled. Ökünüş koray ol asıqıstık, ol bireudin arandatuşu adamdardın akbaratı. Kez gelgen adamdı azalandırğa olup. Mısalğa talay kesirli kelindirdin balamenin şeşesinin ortasını buzup jibergenin bilemiz. Şeşen so bütetin siyaqtı, şeşen körünmeytin siyaqtı, şeşen menin senin balanı jek körötin siyaqtı, ana nemeresin jaqsı köredi, senin tuğan balası unatpaytın siyaqtı, siyaqtı menin en sonunda şeşesine sälem bermey qalğan, şeşesimen arlaşpay qalğan, en sonunda şeşesin körmey ketken perzent az emes yer betinde. Eğer bizdin tuğan şeşemizdi bir kesirli kelinin tiliminin jok kıp jiberip atatın bolsaq, eğer bolmasa tuğan yenemizdin bir jañağı şaytani sözlerimenin eki erli zayıptın ortası ajırasıp ketetin bolsa, nemese bir dosımızdın sebebinen katınımızdın aramız ajırasıp ketetin bolsa, al aydaladağı onsız da öz etegine öz şalınıp jürgen bilikpen ortamızdın aşılığı opaŋay närse. Sonduktan mesele bilikti austırıp tastağan demes. Bilikke baratın ädiletti tulğalardı tärbiyelep şıgaruda. Biz solardı tärbiyelep şıga alıp jatırmız ba? Joq elde bugün baskalardı ısırıp tastap, erten odan beter bizde aldaytın bireylerdi tärbiyelep şıgıp atırmız ba? Ökünüşke oray kümändi närse. Endi öte köp degen savaldar, suraqtar bar. Sonun içinde misalga mınanday savaldar bar. Men joldasımmen turıp jatkanıma 8 yıl bolat deyin. Bırak ekeumizdin minezimiz säykes kelmeydi. Ол тез ашуланады, сөз көтер алмайды. Бір сөзбен айтқанда мен оны мен тұрғым келмейді, не істесем болады. Сөйлемесем сөйле дейді, сөйлесем ұрады дейді.
Енді қарындасым, енді оңай нәрсе емес, айтқан оңай, тас түскен жеріне ауыр, тас түскен жеріне ауыр. Бірақ біз бір мая шөпті жинау қиын, бірақ бір ғана шырпын тұтатып жіберіп, бір мая шөпті өртеп жіберу оңай. Сізге қазір қайтып шыдайсыз, құрсын кете салыңыз деп айту ең оңай сөз. Бірақ кетпе деуде жеңіл сөз емес. Сондықтан сізге айтарымыз, әлі де болса сол күйеуіңіздің ашуын басып, сонымен ортаңызды дұрыстауға мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Өйткені Құдай сақтасын, ашуланғаннан да бетер қаншама иттігі бар, ашуланбайтын, ашуланбай сызданып отырып күйеуінің әйелінің жүрегін өлтіріп жіберетін еркектер де болады. Оған қарағанда кейде понятный дейді ғой, бір ашуланса да неден ашуланатыны белгілі еркекпен өмір сүргеннің бір жеңілдіктері бар. Өйткені оның қашан ашуланып, не нәрсеге ашуланып, қашан тоқтайтынын біліп отырасың. Бұл да бір Құдайдың жеңілдігі. Өйткені сіз ашуланатын күйеуіңізбен ажырасып кеткенде, бір ашуланбайтын күйеуді тауып алу да қазіргі уақытта қиын. Өйткені біз көбінде тұлға тәрбиелей алмай жатқандықтан, бір еркек боп, әйел боп, екі жақтап бір ортадан өнегелі ұл қыз тәрбиелей алмай жатқандықтан елдің бәріне бір ашуланбайтын, мінез жақсы, көп ақша табатын, кісімен сыйласты, айбынды, отбасына қорған болатын жігітке әркім ақшыққысы келеді, бірақ ондай адам өкінішке орай көп болмай жатыр. Ел ішінде бар, бірақ өкінішке орай аз болып жатыр. Айтқан оңай әрине. Ойбай, өзің ондай еркекті көрмегесің, Мұхаммеджан айта бересің, ондай менің күйеуімді білмейсің ғой, менің күйеуім деген ол деген деп айтқыңыз да келуі мүмкін. Бірақ әйел адамның қулығы терең деген Құранда аят бар. Өкінішке орай сол әйел адамдардың көбі сол терең болған айласын кейде пайдасыз нәрсеге жұмсайды да пайдалы нәрсеге жұмсай алмайды. Алла Тағала беріп қойған нәзіктігіңіз бар, Алла Тағала беріп қойған күйеуге деген бір махаббат сезіміңіз бар, айлаңыз бар, сол айлаңызды күйеуіңіздің ашуын басуға, соныменен тату татты өмір сүруге толыққанды пайдаланып жұмыс жасасаңыз, көп мәселе шешілетініне күмәнім жоқ. Соңғы кезде дейді, өте ашуланшақ болып бара жатырмын, біреудің маған қарсы сөйлеген сөзін көтер алмаймын дейді. Бұл жаман әдеттен қалай арылсам болады дейді. Енді кісінің сөзін көтер алмау жалпы адамның эгоистік, тәкаппарлық сипатының бар екендігінің көрінісі. Сондықтан кейде біз біреу бізге сөйлемесін, мен біреудің сөзін көтер алмаймын, вообще маған сөйлейтін ол кім деген нәрсені айтқан кезде, біз яғни кейде мен бірдеңе білем деген сипатымыз екен ғой. Мен кісі боп қалдым, мен бәленшемін, мен түгеншемін, немесе маған ол сөйлейтін кім деген ахуалымызды білдіреді екен. Біздің әділетсіздігіміз неде? Біз ертең Алланың алдына қияметте таразыға түскен кезде қиналып қалатын сипатымыз неде? Бізге біреу әділетсізсің десе ренжір едік. Бірақ өзіміз айнаға қарап тұрып ойланайықшы. Біз әділеттіміз ба, әділетсізбіз бе? Әділет деген не? Өзіңе қалағанды өзгеге де қалау. Өзіңе қаламағанды өзгеге де қаламау. Біз кейде бір адамға бір сөз айтып қаламыз. Ей, телефонын неге алмайсың сен деп қаламыз. Немесе, ей сен не дұрыстап сәлем бермейсің дейміз. Тура сол сөзді өзге біреу бізге айтса көтер алар ма едік? Немесе біз шында біреу звондап жатса телефонын алмай қоюымыз мүмкін. Қойшы деп. Ал біз біреудің телефонын алмай қойдық па, онда біздің телефонымызды да біреу алмай жатса оған нормально деп қарауымыз керек. Өйткені өзіміз сондаймыз. Ал біздің әділетсіздігіміз неде? Біз өзіміз талай адамның телефонын алмай қоямыз, бірақ бір адам біздің телефонымызды алмаса соған жатып ренжиміз. Міне әділетсіздігіміз сонда. Біз біреулерге опаңай ей деген сөзді айтамыз, біреу бізге ей деген сөзді айтқанын өмірі көтер алмаймыз. Міне біздің әділетсіздігіміз. Сондықтан бізді адамдар жақсы көрсін десек, біз қарапайым болуымыз керек. Ұлық болсаң кішік бол дейді. Адам Құдай дәрежесін көтерген сайын кішірейсе, адамдардың алдында оның дәрежесі көтеріледі. Ал енді адамдардың алдында тұмсығы мен кеудесін көтерсе, Алла Тағала оны адамдардың алдында керісінше қорғылады. Сыртынан жұрттың бірі қойшы оны деп жүреді. Біз ойлаймыз кейде жұрт бізге бір лыпылдап алдымызда бүйтіп тұрса, сол адамдар құрметтеп жүр. Жоқ, құрметтеп тұрған жоқ, олар қорқып тұр. Құрсыншы басын бәлесінен аулақ, осыған әйтеуір бір жаманатты болып қалмайықшы деп қорқып тұр. А біз оны құрметтеп тұр деп ойлаймыз. Ал шын құрметті айтайын ба? Егер сізді бір адам шын сыйласа, шын құрметтесе,
sizge gelip kemşiliginizde ayta alat. Sizge gelip nazına ayta alat. Sizge gelip bazına ayta alat. Eğer sizge gelip bazınasına ayta alsa, sizge gelip sırına ayta alsa, sizge gelip kemşiliginizde canınızda ortpaytınday, sizge gelip canağı sizde korlamaytınday, siz sütkönünüz kalay boldu eken, siz süt koydunuz koy deyip, sizden kemşiliginizde ayta alsa, mine, jırttın sizde kürmettegeni. Yani siz söz götür aladı. Siz mına ay, kemşiligin aytkanım için memen jau bop ketpeydi deyip, jırt sizde bağlap dur degen söz. Al jürt sizdin kemşiliginizde aytpay, kur sizdi maqtay berip, nemese oy, sake, bäke, täke, muha, siz degen, oy, en siz sondaysız koy dese, ol sizdi bağalap jatkan jok. Kerişinşe sizdin bälesinden aulaq dep, sizden kutlu üşün köngülünüzde aldaytın sözlerdi aytıp jatır degen söz. Bir adamın sözün kötere almaytınday, jer betinde adam jok. Jer betindegi adamdardın bäri bir-birinin sözün kötörü kürük. Al endi oylanışı, biz köbünde bizge bireu bir denge dep koysa, bir denge dep, salmak sap, nemese kayta-kayta karız alıp, nemese kanday da bir büksünü koya tırş, anaksige söz bireyik dep, bizde sel artka karay şegindirip jiberse, biz jatıp kep tuğlağımız mümkündü, mağan üytüp ayta atın ol kim, mağan sözgü, mağan üytüp söyleytin ol kim ol, oranın bilsin, oğan büytü jiberem men, süytüp jiberem selam aytınlar dep, kersinçe aytımız mümkün. Mene bul bizden, adamgerçiligimizdin tömendigini, nemese takaparlığımızdın, nemese menmendigimizdin askınıp turgandığı bop esepteline deken. Bul jerde kersinşe bir adamdar sizge sen endi o kisi renjimeydi goy jarayt kaz artınan söz berik mana bir bälikor kisilerden kutulup alayık dep jatsa ol seni bağalap tur kersinşe ol tüsünedi goy dep tur. Al biz bir adamdı katta aytıp ornuna koyup jiberimiz mümkün. Ya sol kezde jırttın senin beti kaytıp kalu mümkün. Bırak sırtınan bäribir sen jayında jaksı kuwalık bermeydi. Kursun odan deydi. Ol takapar, ol oğan birden kaytsan bäleye kalasın deydi. Al bir jaksı adamdı waqtça şettetuw mümkün. Waqtça nemese oğan bir sözler aytıp tustawu mümkün adamdar bilmestikpen betine. Bırak waqt öte kele bäribir onun kadırın bilip turadı adamdar. Ol jaksı adam edi goy dep aytıp turadı. Ya daq bir atak, lavazım, waqtça bir jırttın aldında maqtaw sözdü adam kez kelgen waqtta estuw mümkün. Bırak abroydu adam balası Allah'dan gana alalat. Abroy degen närseni satıp alamaysın. Abroy degen närseni eñbek menen, abroy degen närseni sabır menen, abroy degen närseni şıdam menen, kanagat menen, tipten zulumduk körö jürüp, sol körgön zulumduğuna sabır kıla jürüp, Allah'dan abroy alasın. Abroy alı oñay emes. Abay atamız aytat. Arsız bolmay atak jok, aldamşı bolmay bak kayda deydi. Arsız bolmay atak jok deydi. Atak degen närsenin orunda kide bireudi attap ötüp, bireudi şalıp kap jürüp jetuw mümkün adamdır. Arsız bolmay bak kayda deydi. Yani bir bağ däwletke, lavazımga bir närsege jetuw üçin de kide adamdarda bir arsızdıktar ketip kap jatat. Al bırak şın abroyga adam tazalıkpen jetet. Söz estip jürüp jetet. Aksı ketip kalıp, zulumduk körüp jürüp jetet. Mineki biz abroyga talpınuwımız kerek. Abroy aluwdı maksat tutuwımız kerek. Енді құрметті ағайындар, бүгін біз ашу жайында әңгіме қозғадық. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Пайғамбарымыз алейхиссаламнан кейбір кісілер келіп ақыл сұрап, маған не насихат айтасыз, ол қысқа нұсқа есімнен шықпайтын бір ақыл айтыңызшы дегенде ашуланба деген екен. Ашу адамды эмоцияға кіргізеді. Ал эмоция деген адамның өзіне пайдалы шешім қабылдауына кедергі болатын нәрсе. Эмоция деген, ашу деген нәрсе Ano ұлттық деңгейдегі адамдардың өзін бір ұсақ деңгейге түсіріп тастайтын нәрсе. Сондықтан кім өмірде аз ашуланады, сол адам көп ұтады. Кім көп ашуланады, сол көп зиянын шегеді мына дүниеде. Алла сіздерге сабыр берсін.